Қазақстанда шетелдік нарықтар танымал бола түсуде. Өткен жылы қазақстандықтар сауда алаңдарына шамамен 2 триллион теңге жұмсады. Бұл республиканың электрондық коммерция нарығының жалпы көлемінің 72% құрайды. Мұндай мәліметтер ұлттық статистика бюросына берілді. Ішкі базарлар 672 миллион теңге табыс тапты. Көбінесе қазақстандықтар гаджеттер мен тұрмыстық техниканы интернет арқылы сатып алады. Қазақстанда ұялы байланыс операторларына қойылатын талаптар қатаңдатылуы мүмкін. Олар елдегі қалалар мен басқа да елді мекендердің өсуіне ілесу керек деп хабарлайды цифрлық даму министрлігі. Қазақстанда 5 желісінің ең төменгі жылдамдығы секундына 10 мегабит емес, 50 мегабит деңгейінде белгіленуі керек деп атап өтті ведомство. Ұялы байланыс операторлары жаңа жабдықты орнату және арнайы мұнаралар салу арқылы тұрақты интернет байланысын қамтамасыз ете алады. Қырғызстанда жанармайға міндетті таңбалау енгізілді. Бұл жанар-жағармайдың заңсыз айналымымен тиімді күресіп, нарықтағы өнімнің сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Молекулалық маркер бірегей қосылыс. Отынның құрылымына еніп, шаймалауға ұшырамайды. Мұндай отын арнайы құралдардың көмегімен тексеріледі. Жанар-жағармайдың заңсыз айналымына қарсы күрес аясында таңбаланбаған өнімдерді сатуға да жаза күшейтілмек. Жыл соңына дейін мұнай трейдерлері қалған таңбаланбаған өнімдерді сатуы керек. Жанармай республикаға кірген кезде және кәсіпорындарда тексерілетін болады. Мұнай сатушылар мен жанар-жағармай өндірушілер үшін таңбалау литріне 37 тиын тұрады. Сал қызметі бұл жүйені енгізу, жанар-жағармай материалдарына акцизді әкімшілендіруді жақсартуға және республика бюджетіне салық түсімдерін арттыруға мүмкіндік беретініне сенімді. Францияда жүк көлігі жүргізушілері Эльзас аймағындағы негізгі тас жолда көлік қозғалысын жауып тастады. Белсенділер ауыр көліктерге 2027 жылдан бастап енгізуді жоспарлап отырған жаңа салыққа қарсылық білдіруде. Төлемдер 1 километрге 15 евроцент схемасы бойынша есептеледі деп болжануда. Демонстранттар кейбір компаниялардың жабылу қаупі бар деп санайды. Ал жергілікті билік жаңа ережелер транзиттік жүк көліктерінің жолдардағы ағынын азайтуға көмектесет деп сенеді. Негізгі магистраль бойымен күн сайын 10 мыңға дейін жүк көлігі жүреді. Дүние жүзінде кәсіподақтарға 251 миллион адам кіреді. Мәліметтер халықаралық еңбек ұйымы ұсынған. Әр түрлі елдерде кәсіподақтар қалай жұмыс істейді. Соңғы жылдары кәсіподақ ұйымдары әр түрлі сала қызметкерлерінің мүдделерін білдіру үшін көптеген өзгерістерге ұшырады. Көшіп қонушылардың және жалақысы төмен кәсіп өкілдерінің осал топтарының құқықтарын қорғауға ерекше көңіл бөлінді. Мысалы, Иорданияда кәсіподақтар федерациясы мен елдің еңбек министрлігі арасындағы арнайы келісімнің арқасында миллиондаған сириялық босқын жұмыс істеуге рұқсат алды. Ол үшін талапкерлер құжат жинау процедурасынан өтіп, білімін растайтын сертификаттар алуы керек. Жұмысқа рұқсат бір жыл мерзімге беріледі.